телеарнамызға ақтаулық тұрғындар хабарласып, екі жігіттің психотропты заттарды ашықтан ашық сатып жүргенін айтты. Олардың жарнамалап жүрген есірткілік заттарының фотосында жіберген болатын. Аталған мәселе бойынша біз облыстық полиция департаментіне хабарластық. Маңғыстау облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы қызметкерлері жедел іздестіру шаралары кезінде тұлғаларды анықтап ұстады. Түсіндірме жұмыстары жүргізілді, қазіргі таңда жауапкершілік түрі қарастырылуда. Алайда криминалдық полиция қызметкерлердің жүргізген түсіндірме жұмыстары оларға онша әсер етпеген сыңайлы. Ел арасында шарики, кумарики деп аталып кеткен психотропты заттарды сатып жүрген бұл жігіттердің саудасы қазір қызып тұр. Біз оларға арнайы телефон арқылы хабарласып жазып алдық. Сәлеметсіз бе? Мен деген жарнама бойынша соғып тұр едім, сізге шарик заказ беруге бола ма? Адрес айтайын ба? 12 42 дом. Сағат қанша күнде келесіз? Сағат кешкі 7-ге бола ма? Так, қазір болмайды, бізге болады. Сағат 7-ге, иә? Сол уақытта бол. Нема, бағалары қанша болады екен, біреуі бола ма? 1000 теңге. Бір штугы 1000 теңге ма? Біз нешеуін алуымыз керек оған? Просто біз бірінші рет қолданып жатырмыз, білмейміз қалай қолдану керектігін. 1000 теңгеден бір штугы. Бір штугы 1000 теңге. Біздің білуімізше, қазір бұл шарики, кумарики деп аталатын азот оксидіне елімізде әзірге тыйым салынбаған. Алайда бұл психотропты затқа көршілес Ресейде биылдан бастап заңмен тыйым салынған. Сағира Өтепқызы, Нұрсұлтан Нұржанов, жаңалықтар.